Әлемнің көп елінде мұй қайнатар ыстықтан жұрттың мазасы қашты. Әсіресе туристер аптап кезінде еліне қайта алмай әлек. Екені Европада саяхатшыларға арналған туристік орындар жабық тұр. Афинадағы Акрополь келушілер үшін әлі де қол жетімсіз. Солтүстік Македонияда да ұлттық саябақтар жұмысын тоқтатты. Мән-жайдар десім Асия Нұрлыбаевадан білей. Асия, қайырлы кеш. Әлем елдері аптап ыстықпен қалай күресіп жатыр? Динара, қайырлы кеш. Шыжыған ыстықта көп елдің үкіметі туристік орындарды жауып жатыр. Ал ақш билігі халықтың әлсіз тобына тегін желдеткіштер таратуда. Толығырақ бірнеше секундтан соң айтып берем. Европаның көп аймағында аптаптың беті қайтар емес. Грекияда термометр бағаны кей жерлерде 44 градусқа дейін жетіп, ыстыққа төтеп беру мүмкін болмай тұр. Бірнеше аптадан бері жалғасып жатқан аптаптың кесірінен Афинадағы Акрополь келушілер үшін әлі жабық тұр. Кей жерлерде жұрт мұй қайнатар ыстыққа төтеп бере алмай есінен танып жатыр. Билік ел аумағындағы туристерге шұғыл іздеу жариялады. Мұндай ыстықта әсіресе қарт кісілерде жүрек талмасы мен жоғары қан қысымы қаупі өте жоғары. Бұл санатқа тағы жүкті әйелдер мен балалар да жатады. Сол себепті ыстықтың беті қайтқан соң сағат 5-тен кейін ғана тысқа шығуға кеңес береміз. Черногория мен Сербияда да мұй қайнатар ыстық тіркелді. Төтенше жағдай қызметіне жүгінуші жергілікті тұрғындардың қатары артқан. Бір түнде жүрек талмасы мен жоғары қан қысымына шағымданушылардан жүздеген қоңырау түсіп, жедел жәрдем мамандарының жұмысы қыза түсті. Билік елде қауіптің қызыл деңгейін жариялады. Синоптиктер алдағы демалыс күндері ауа температурасы 40 градусқа дейін жоғарылайтынын ескертіп отыр. 70 миллион тұрғыны бар ақыштың кей аймақтарында да ыстық басылар емес. Шығыс жағалауда бұрын соңды болмаған 40 градустық аптап тіркеліп, соңғы 10 жылдықта үлкен рекорд орнатты. Нью-Йорк билігінің мәліметінше аптаптан зардап шеккен тұрғындардың үлесі 500%-ға жеткен. Қазір шаһардағы кітапхана, қарттар үйі сияқты әлеуметтік мекемелерде салқындатқыш орындар жұмыс істеп тұр. Теннесси штатындағы Нэшвилл қалашығында қоғаммен байланыс мекемесі егде кісілермен әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға, науқас адамдарға тегін желдеткіш таратып жүр. Олардың сөзінше тұрғындар арасында былтырға қарағанда кондиционерге сұраныс екі есе артқан. Тұрғындарға салқындату бағдарламасы аясында желдеткіш таратып жатырмыз. Соңғы екі күнде 20-дан астам отбасына қамтамасыз еттік. Әлі де жалғастырамыз. Өйткені мынадай ыстықта желдеткішсіз өте қиын. Температура 36 градустан асып кетті. Пәкістанда сынап бағанасы 48 градусқа жетіп, тұрғындардың денсаулығы сыр беріп жатыр. Жағдай әсіресе Карачи қаласында қиын. Кейінгі бірнеше күнде 300-ге жуық адам ауруханаға түскен. Әсіресе күндізгі 11 мен 4-тің арасында шыжыған күн астында жүргендер қатты зардап шеккен. Араларында көз жұмғандар да бар. Тұрғындар ыстықтан қорғанудың түрлі айла тәсілін тауып амалдауда. Өйткені дүкен сөрелерінде желдеткіш бағасы аспандап кеткен. Метеорологтардың айтуынша, Карачидегі ыстық келесі аптаға дейін басылмайды. Бірінші шілдеден бастап елде муссондық жаңбыр маусымы күтілуде. Көмір қышқыл газы азайған кезде ғана біз температураның өсуін бақылай аламыз. Ыстықтан қорғанудың бірден бір жолы үлкен алқаптар. Жасыл желікті көбейту керек. Тұрғындардан сақтық шараларын ұстануды сұраймыз. Ашық аспан астында көп жүрмеуге кеңес береміз. Бүгінге айтарым осы. Динара, бүгінгі халықаралық шоу осындай болды. Сөз өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Ал біз өз кезегімізді жарнамызға береміз. Сәлден соң қайта оралайық.